Енді жаһандағы жағдайға тоқталсақ, әлем елдері коронавируспен күресте жүйелі жоспар қабылдамаса, адамзаттың қалыпты өмірге оралуы екі талай. Мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ескертті. Карантиннен бас тартуға асыққан елдер енді сол шектеулерге қайта оралып жатыр. Дегенмен ақшта сыналған ковидке қарсы вакцина оңтайлы нәтиже көрсеткен. Әлемнің төрт елінде инфекцияланғандар саны қарқынмен өсіп келеді. Олар АҚШ, Бразилия, Үндістан және Оңтүстік Африка Республикасы. Соңғысы жақында Иранды басып озып, коронавирус жұқтырудан планета бойынша бірінші ондыққа кірді. Мұнда жағдай соншалықты ауыр деуге келмейді. Ковид диагнозы қойылғандар 276 мыңға жетіп, 4 мыңнан астамы қайтыс болған. Алайда ОАР жаңа ауруға шалдыққандардың тәуліктік саны бойынша дүниежүзінде 4-ші орынға шықты. Бұл мемлекетте әлемдегі ең қатаң карантин наурыздың соңында жарияланды. Бірақ экономиканы құтқару үшін шектеулерді бірте-бірте жеңілдетуге тура келген. Енді сол шараларға қайта оралу қажет болып отыр. Бұл әрбір өмірді сақтау үшін күрес, және де біз ауруханалардағы әрбір орынды да сақтауға тиіспіз. Қарақұрлықта Оңтүстік Африкамен бірге Мысырда, Нигерияда, Алжирде, Мароккада COVID-19-дан көп зардап шегіп отыр. Азияның түскейіне ойсақ, Үндістанмен бірге Пәкістандағы эпидемиялық жағдайды қиындап барады. Бұл мемлекет жұқтырғандар статистикасы бойынша планетада 12-ші орында тұр. Дауасы жоқ инфекция 251 625 пәкістандықтан табылып, 5300-ге жуығы қайтыс болған. Жер жақында ковид оқиғаларының көбі екі Америкада тіркелді. Бразилияда коронавирус 1,9 миллионға жуық адамнан анықталып, 72 мыңнан астамы қайтыс болған. Венесуэла астанасы Каракас пен елдің Миранда штаты да сәрсенбіден бастап карантинге қайта жабылады. Сондағы мақсат тағы да күш жалған эпидемияның бетін қайтару. Вирус жұқтырған мыңдаған адамның ішінде социалистік партия лидері де бар. Диосдадо Кабелло жаңа ғана өзінің твиттердегі парақшасында COVID-19-ға молекулалық тест тапсырып, позитивті нәтиже көрсеткенін хабарлады. Құрама Штаттар әлі бірінші орында. Мұнда қауіпті инфекцияны жұқтырғандар 3 миллионнан асып, 140 мыңға жуығы о дүниелік болды. Дегенмен жағымды жаңалық та бар. Америкада коронавирусқа қарсы Модерна вакцинасы дені сау 45 адамға сыналып, өзінің қауіпсіз әрі иммунитеттің күрес қабілетін қоздыратынын байқатқан. Арыстан Ысбек, Бекбол Қожамқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.